маймыл шешек обасына байланысты. Бұны біз бір жыл бұрын айтқанбыз, бұл пандемияны пландемия деп айттық, жоспарлы пландемия. Бұны жалғастырады, ковидтен кейін бәр нәрсе болмайды, все уже бітті деп жатқанда, ол әлемдік глобалистер бұндай нәрсені қоятын емес. Ертең Алла сақтасын, карантин енгізіліп жатса таңғалмаңыздар. Бірақ әзірше карантин болмайды. Ойбай, енді қайтып ковид сияқты осындай пандемия болмайды деп көп адам бір жыл бұрын айтқанда сенген жоқ еді. Бірақ соған келе жатыр. Қазақстанда жаңағы тіпті мына мектептің өзінде жаңағы егер қандай бір вирус табылып жатса, онлайнға көшеміз. Сонымен онлайн режимде мына медицина саласындағы барлық нелер осындай режимге көшті. Сондықтан бұл білесіздер, өз үйреніп қалғасыздар ғой. Ағырын-ағырын айтады, одан біреу ауырды дейді, болды. Осы карантин басталып кету әбде мүмкін. Сондықтан ол бастала ма, басталмай ма, онда біздің әзірше неміз жоқ. Бірақ біз дайындығымызды халық болып жасай берейік. Енді бір жаңғыз әдемі ақыл айта аламыз. Біз бір құдай біледі, карантин бола ма, болмай ма. Бірақ қазірең мына жаз аяқталып, күзге қарай кіріп бара жатқан өте қолайлы бір ауа райы болып тұр Қазақстанда. Осы кезде жақсылап демалып, жақсылап ауа жұтып, жақсылап тамақтанып, мына витаминдердің барлық жеміс жидектің көкөністің әптен піскен кезі. Осының бәрін жеп, өзімізді, денсаулығымызды нығайтуға тырысайық. Жалпы күз айында көп нәрсе қымбаттайды, оны да білесіздер. Сондықтан қазірден қамданып, күз айында жақсылап демалып, жақсылап тамақтанып, жақсылап кейбір нәрселердің бағасы қосылмай тұрғанда алып алыңыздар. Бұл қарапайым халық үшін айтылып атқан әңгіме. Ал байлар оларды қызықтырмайды. Олар қайтсе үйтсін, біз қарапайым халық дайындығымызды жасап қамдана берейік. Халықпен бірге болайық, аман болайық.